Ассаламуғалейкум, қадірменді көрермен, жетісу телеарнасының эфирінде елде елең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Гупиев. Бүгін көретіндеріңіз. Табиғатты қорғау полицейлері табиғи байлыққа заңсыз қол салатындарды анықтауда. Статистикаға сәйкес, балық ресурстарына орасан зор зиян келеді екен. Үлкенге құрмет кішіге ізет, қарттар күні мерекесі қарсаңында ішкі істер органдарының ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Тұрғындардың түн-тынышын бұзған мотоцикл жүргізушісін Қаскелең көшесінде ұстады. Сот шешімімен енді ол бірнеше жыл жаяу жүреді. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Бейне бақылау жүйесі тағы да бір қылмысты ашуға мүмкіндік берді. Қоғамдық орындарда қауіпсіздік шараларын ұмытып, бейтарап жүретін азаматтар ұрылардың құрбаны болмақ. Бір сәттік мұқиятсыздық салдарынан сіздің әмияныңыз не телефоныңыз қалта ұрыларының олжасына айналады. Оқиға Қарасай ауданында орын алды. iPhone телефонын ұрлатқан қыз полиция көмегіне жүгінді. Құланның қасуына мылтықтың басуы сай келіп, 33 жастағы жергілікті тұрғын жасаған қылмыс сол аумақтағы бейне камераларының бірінің назарына ілініп қалған. Күдікті жедел түрде ұсталды және оның ұрланған телефонды сатқаны белгілі болды. Дегенмен ол зардап шегушінің материалдық шығынын өтеді. Ұсталған азаматтың бұған дейін ұрлық жасаған үшін 8 рет қылмыстық жауапкершілікке тартылған кәнігі қылмыскер екені де анықталды. Тәртіп сақшылары оны осыған ұқсас өзге де қылмыстарға қатысы бар жоғын тексеруде. Жер жаннаты Жетісудың табиғи байлығына қол салатын, қол салғанда мол салатын. Тыйым салынған әдіспен тіршілік иелерін қырып жою тәсілін пайдаланатын браконьерлер көптеп ұсталса да, олардың саны азаяр емес. Өзі туған өлкесінің жан-жануарын аулайтындарды түсінуге болар. Ал өзге облыстан келіп, аяусыз қылмыс жасау еш тоқтамға сыймайтын анық. Түркістан облысының тағы бір тұрғыны Алматы облысында заңсыз балық аулап ұсталды. Браконьер жедел алдын алу шарасы барысында Алматы облысы полиция департаменті патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Батыс Европа Батыс Қытай автожолында Түркістан облысының 20 жастағы тұрғыны тізгіндеген автокөліктен 115 кг балық тапты. Жүргізуші балықты қайдан алған және тасымалдауға қажетті құжаттарды ұсына алмады. Одан әрі тексеру барысында автокөліктен 2 аккумулятор мен электр күшейткіш құрылғы, яғни халық арасында электр қармағы деп танылған заңсыз аспап табылды. Заңмен тыйым салынған балық аулау құралдары мен браконьердің олжасы болған сазан және амур балықтары тәркіленді. Іс бойынша тиісті сараптама тағайындалды. Қазір тәртіп сақшылары қолданыстағы заңнамаға сәйкес браконьердің мемлекетке келтірген материалдық шығынын есептеп жатыр. Жұмысының тиімділігін арттыру үшін табиғатты қорғау полицейлері түрлі әдістерді қолданады. Тікұшақпен ұшып бақылау нәтижелі екенін әлдеқашан дәлелдеген. Самғау биіктен айдың беті алақандағыдай болып көрінеді. Төтенше жағдай қызметі авиациясының көмегімен браконьер жедел алдын алу іс-шарасы шеңберінде Қапшағай су қоймасының оңтүстік жағалауын, сондай-ақ Іле өзені бойынша жоғары жоспарлы ұшу жүзеге асырылды. Қапшағай су қоймасының 22-ші учаскесінде браконьерлік аулар табылды. Сәйкесінше олар көлден шығарылып өртелді. Ал Талғар ауданының полицейлері сұңқар жыртқыш құсын заңсыз тасымалдаған алматылық азаматты ұстады. Арнайы рейд жүргізу кезінде олар Алматы қаласының 23 жастағы тұрғынының ешқандай рұқсат қағаздарынсыз жыртқыш құсты алып жүргенін анықтады. Енді тергеу барысында деректің мән-жайлары анықталып, ол заңға сәйкес жауап береді. Ешкім ұмытылмайды, ештеңе ұмыт қалмайды. Қарттар күні мерекесі қарсаңында Талдықорған қалалық полиция басқармасының аумағында облыс орталығының құрметті ардагерлері мен ішкі істер органдарының ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Іс-шаралар басталмас бұрын қызметтік міндеттерін атқару кезінде қаза тапқан полиция қызметкерлерінің ескерткіштеріне гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Осы күнтізбелік мерекеге орай Ұлы Дала ұландары және Бейбіт күннің батырлары атты акциялар өткізілді. Отставкадағы полковник Болат Молдабеков сөз сөйлеп, құрметті демалыста болса да өскелең ұрпаққа патриоттық тәрбие беру жұмыстарын жалғастырып келе жатқанын атап өтті. Талдықорған қаласының бас полицейі полиция полковнигі Асқар Нұрсапа ардагерлерге алғысын білдіріп, аға буынның қазіргі уақытта баға жетпес тәжірибе қазіргі жас полицейлер кеңінен қолданатынын атап өтті. Қалалық полиция басқармасының бастығы жеке құраматынан барлық ардагерлерді қарттар күнімен құттықтап, оларға зор денсаулық және отбасыларына амандық тіледі. Шара соңында шақырылған қонақтарға алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Онлайн қарым-қатынас полицейлер мен тұрғындар арасында сенімді байланыс орнатуға көмектеседі. Қазір бұндай сөйлесу түрі қол жетімді бола бастады. Халықпен кездесулер
түрлі деңгейлерде өткізілуде. Жақында Талдықорған қалалық полиция басқармасында онлайн қабылда өтті. Тұрғындар негізінен учаскелік полиция инспекторларының қызметі, олардың жұмыс тәртібі, полицияның трек пункттерінде азаматтарды қабылдау кестесі бойынша сұрақтар қойып, қызығушылық танытты. Мемлекет басшысының жолдауына сәйкес учаскелік инспекторларға қойылатын талаптар қайта қаралуда. Ол учаскелік инспектордың мәртебесі туралы заң аясында бекітілетін болады. Облыс орталығында учаскелік полиция инспекторларының штаттық саны артты. Қаланың бас полицейіне қойылған сұрақтардың көбі қаладағы жол қауіпсіздігі, және осы бағытта жол сақшыларының атқарып жатқан шараларына қатысты болды. Сондай қалада жедел басқару орталығына, және жекелеген ерекше маңызды учаскелерде, учаскелік полиция пункттерінің мониторларына қосылған 871 бейне бақылау камерасы бар екенін атап өткен жөн. Азаматтар қандай да бір мәселе туындаған жағдайда бейне бақылау жүйесінің көмегіне жүгіне алады, деп толықтырды өз сөзінде полиция полковнигі Асқар Нұрсапа. Тәртіп сақшыларының халыққа деген қамқорлығы жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету екені сөзсіз. Алдын алудың жүйелі жұмыстарына қарамастан, қара жолда жылдамдыққа қарамай жүйткейтіндер мен ащы суға тойып алып, темір тұлпарын тізгіндейтіндер көбейді. Алматы облысы патрульдік полиция қызметкерлері жергілікті тұрғындарға тыныштық бермей, түнімен көлігін шуылдататын мото жүргізушісін ұстады. Қарасай аудандық полиция басқармасының патрульдік полиция қызметкерлері автопатрульдеу кезінде жол ережесін өрескел бұзған мотокөлік жүргізушісін байқады. Қос дөңгелекті көлік жүргізушісі тәртіп сақшыларынан бой тасалауға тырысқанымен, көлікті кәсіби деңгейде жүргізетін полицейлер оған жол бермеді. Кейінірек мотоцикл жүргізушісі масаң күйде екені белгілі болды. Кавасаки мотоциклын жүргізген 22 жастағы жергілікті тұрғын өзге жол қозғалысына қатысушыларға кедергі келтірген төтенше жағдай туғызған және жоғары жылдамдықпен жүрген. Жүргізушіге қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 608-ші бабынан сәйкес әкімшілік хаттама толтырылды. Көлік айып тұрағына қамалды. Жүргізушісінің өзі 15 тәулікке әкімшілік қамаққа алынды. Мас күйінде көлік жүргізгені үшін ол 7 жылға көлік басқару құқығынан айырылуы мүмкін. Ішімдікке елтіп көлік жүргізудің ататын тағы бір жүргізуші мас күйінде жол көлік апатын жасаған үшін 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Сонымен қатар оның өмір бойы көлікті басқаруға енді құқы жоқ. Сотқа дейінгі тергеу барысында сотталған азаматтың бұған дейін 2017 жылғы ақпан айында сот қаулысына сәйкес мас күйінде көлік жүргізіп жол көлік оқиғасын жасаған үшін көлік құралын басқару құқығынан 5 жылға айырылғаны белгілі болды. Соған қарамастан ол 30 тамыз күні Көксу ауданында Nissan маркалы автокөлікті мас күйінде басқарып, Мерседес көлігімен соқтығыс жасаған және оқиға орнынан із суытқан. Сот шешімі әлі күшіне енген жоқ. Мен 2017 жылы масаң күйде машинада өзімнің жолқы басқаратын құқығымнан 5 жылға айырылдым. Соған қарамастан 2020 жылы 30 тамыз күні тағы да солай қайталап, өмір бойына көлік жүзу құқығынан айырылдым. Құрметті байыптілер, сіздерге өтініш. Осылай ішкен кезде бүрге отырмауларыңызды сұраймын. Өз кінәмді толығымен мойындайын. Өкінішті. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.